осы кітаптан арасында бір кішкентай не қылып қояйық деп жатырмын да. Басына мына жаңа айтқанымдай қажекелер, өзім сол баяғыда ұмытпасам 18-ші жылы университетте Иорданияда сабақ оқып жатқан кезде профессор сахабалар туралы айтып жатыр да, бұл үммет ешқашан тірілмейді, қашан сахабалар айтылмайынша деп айтып жатыр да. Сөйтті де бірнеше сахабаның өмірбаянын айтты сабақтың үстінде. Ана сахабаларды мен өмірімде естімегенмін ше. Біз естігенде енді ештеңе білмейміз ғой. Біздің білетіміз Абу Бәкір, Омар, Осман, как будто дінді төртеу алып келген сияқты жаңа. Дұрыс, олар біздің үмметтегі сеніміміз бойынша пайғамбардан кейінгі ең асыл азаматтар солар. Абу Бәкір, Омар, Осман, Али радиаллаху анхум ажмаин. Сөйтсек, мына жақта қажекелер біз білмейтін мыңдаған сахабалар бар екен, бірақ дін үшін бар жан тәндермен қызмет жасап кеткен. Сөйттім де сол кезде менің ойыма келді 2018 жылы, Құдай қаласа университетті бітіргеннен кейін осы ешкім танымайтын сахабалар туралы иншалла қазақ тілінде кітап жазам деген не келді. Университетте үйретеді бізге қалай кітап жазылу керек екен. Дұрыс емес болса жыртып бетіңе лақтырады деген сияқты ғой жаңағыдай. Сол жерде ұстаздарға Алла разы болсын кітапты жазып үйретті. Мына жерде астына ссылка қою, сілтемелер беру. Сілтеме берілмесе ол ғылыми жоба болып есептелмейді қажекелер. Кітаптың астында сілтеме жоқ па, онда ол ғылыми кітап болып есептелмейді. Ол бір әңгіме болып қалады жай. Жеке адамның ойы. Неге? Өйткені ілімге қиянат болмау үшін сілтеме керек қажекелер. Мына оқиға қақтан алынғанын біліну керек. Мен оқып отырмын мына кітапты мысалға. Бұның ішінде неден алынған білмеймін. Ойымнан жазып кеткен шығармын мына жерде мысалға. Ойымнан ұрдым бір сахабаны жақсы көремін де, ой бой қиратқан, қылыштасқан, біткен. Бірақ ол істемеген да. Бұл ғылымға қиянат болады қажекелер. Сол үшін кітапқа мінекей әдейі сілтемелер, қай кітаптан алынған бәрін артына жазып, сөйтіп ғылымға қиянат болмасын деп істедім. Аллаға шүкір. Соның бірінші томы мынау қажекелер сахабалардың сәулелі ғұмыры деген кітап. Бұл әлі жалғасы бар. Мына бірінші томда 25 сахабаның өмірі бар. 20 ер сахаба, 5 әйел сахаба. Екінші томға 50 сахабаның өмірін дайындап жатырмын, Алла қаласа. Оның ішінде 40 ер сахаба, 10 әйел сахаба болады. Осылай аз-аздан әйелдерден қосып отырамыз, Алла қаласа. Сөйтіп сондай ниетпен жазылған кітап, Аллаға мыңда бір шүкір, бітті. Енді сол кітаптан анау бір көп ағайындар айтады да енді сахабалардан сабақ берсейші деп. Негізі сахабалардан сабақ беруіміз керек қажекелер. Өйткені үмметті тірілту үшін бізге баяғыда біз бесікте жатқанда неге батырлар жырын оқыған білесіздер ме? Ол сол жаугершілік заманнан қалып қойған ғой. Бала күннен бұлардың көмер тұтатын адам болсын деп Алпамыс батыр жыры, Қобыланды батыр жыры, осындай жыр дастандарды аналарымыз бесікте отырып айтатын болған, құлаққа сіңіртетін болған. Енді Мұхаммади үмметі, мұсылман үмметі үшін сахабалар бұл пайғамбардан кейінгі ең абзал жандар болып есептеледі. Абдулла ибн Масғуд деген сахаба айтады, Алла тағала бүкіл адамзаттың жүрегіне қарады дейді. Сөйтті де ең таза пәк жүрек деп Мұхаммедтің жүрегін тапты дейді. Кейін тағы адамдардың жүрегіне қарады дейді. Ана пәк жүректі қорғайтын жүректерді іздетті дейді Алла тағала. Сөйтті де олардың сахабалардың жүректерін тапты. Бұл сахабалар мұхтар, яғни таңдалынған. Кімге? Пайғамбардың жанында дәканса тұрып тұру үшін таңдалынған кісілер екен. Неге біз пайғамбар сахаба болмадық деген ой келеді кейде? Жоқ, біз ол заманға лайық болмағандықтан ол заманға шыққан жоқпыз қажекелер. Ол заманның өзінің лайықты, сон ауыртпашылықты көтере алатын адамдарды Алла тағала пайғамбардың жанына жинап берді. Әлем қарсы тұрғанда намаз оқыған адамдар бар. Әлем қарсы тұрғанда. Қазір әлем емес, нәпсіңе тұрып бере алмайсың ғой сен, өзің нәпсің үшін тұрып. Дұрыс па қажеке? Сондай заманда, мінекей, қиын заманда осындай пайғамбардың жанынан табыла білген асыл азаматтар, бұлар сахабалар деп аталады. Енді сахаба деген сөз, кіріспе ретінде мына жерде айтайын, сахаба деген сөз қажекелер дос деген мағынасы бар, жолдас деген мағынасы бар, сұхбаттас деген мағынасы бар. Мына жерде кітапта айтылған осындай мағыналар бар. Сахаба деген сөздің қазақшасы осы. Дос, сұхбаттас, жолдас деген сияқты қазақша мағыналарды береді. Енді сахаба деген кім деген сұраққа бізде исламда қажекелер бүкіл нәрседе не бар ғой жағдай? Көзқарас бар да. Бүкіл нәрседе көзқарас бар. Сахаба деген сөздің өзінде де көзқарас бар ғой. Сахаба деген кім дейді мысалы? Сіздер кім деп ойлайсыздар мысалы сахаба деген? Сіз айттыңыз, пайғамбарымыздың көзін көрген, қасында жүрген. Ал сонда пайғамбарымызды көрмеген кісі сахаба болмай ма?
жоқ, көзі соқыр кісілер болды ғой пайғамбардың жанында. Ол пайғамбарымыздың алдында иманды қабылдап сол пайғамбарымыздан білім алған. Дұрыс, кейбір хадисші ғалымдар айтады, пайғамбарымыздан хадис риуаят етпегендер сахаба деп айтпаймыз дейді да. Пайғамбарымызға хотя бы бір хадис жеткізу керек. Сол кезде сахаба деп айтады. Ол хадис ғалымдарының несі. Бұл жерде бөлінеді. Усул ғалымдар бар. Усул деген жаңағы исламның негіздері. Олар басқаша нәрсе айтады. Мысалы, усулдың ғалымдары былай деп айтады. Бұл пайғамбарымыздың оны көрген, жанында сұхбаттасқан адамдар ғана сахаба деп айтады. Көрген, сұхбаттасқан болу керек. А сонда сұхбаттаспаған адам сахаба болмай ма? Көрдіңіз ба, уже бірнеше сұрақтар туып кетіп жатыр. Мына жерде мысалға бірнеше ойларды айтқан хадис ғалымдары, усул ғалымдары, тәпсір ғалымдарының жаңағыдай анықтамалары бар да. Бірақ солардың ішінде ең басым көпшілік берілетін әдемі анықтама бұл имам Ибн Хажардың анықтамасы екен. Ибн Хажар танисыздар ғой? Ибн Хажар Асқалани деген үлкен ислам үмметінің ғалымы бар. Сол кісінің әдемі мынадай сахаба дегеніміз дейді. Бұл мұсылман болып пайғамбармен кездескен дейді. Яғни пайғамбардың алдында мұсылман болған және дұрыс пікірлерге қараған кезде дейді. Исламнан шығып қайта ислам дінін қабылдаса да мұсылман болып өткен дейді. Адамды сахаба деп айтамыз дейді. Түсіндіңіздер ғой? Пайғамбарымыздың заманында исламды қабылдаған, сөйтіп діннен шығып кеткен болды ма ондай адамдар? Болды, былай болды. Бірақ кейін келіп исламды қабылдады дейді. Сол үшін ол сахаба болады. Ал мына жақта Абу Ханифа мен кім айтады? Имам Шафии. Жоқ, олар исламнан шыққаннан кейін дейді сахабалар келіп исламды қабылдады пайғамбардан. Исламнан шығып кеткен кезде олардың амалдары жойылып кетеді дейді. Сол үшін оларды сахабаға жатқызбаймыз дейді. Көрдіңіз бе? Қалай, оның да әңгімесі дұрыс негізі. Бірақ енді біз ғалымдарға әрқашан не істейміз, арқа сүйейміз. Сол Ибн Хажардың мына жерде үлкен басымдық берген жаңа көзқарасына. Енді бұл сөздің қарасаңызшы, әрбір сөздің деталіне қараңыздар. Бұл жердегі мұсылман болып деген сөздің мағынасы дейді. Яғни пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламмен кездескен кәпірлердің барлығы сахаба емес қажекелер. Пайғамбар заманында кәпірлер болды ма? Болды ғой, дұрыс па? Олар сахаба емес. Сол үшін айтпай ма, пайғамбарымызды көзбен көргендер бақытты деп айтады ғой. Сонда шәкірттер айтады ғой, ұстаз, ол пайғамбарымызды былай көрген адамдардың бәрі бақытты болса, Абу Лахаб, Абу Жахилдер де бақытты ма дейді. Жоқ, мына көзбен емес дейді, мына көзбен көргендер бақытты дейді. Міне, көрдіңіздер ме? Міне осы жердегі нәрсе пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламды көрген деген сөзі, мұсылман болып деген сөзі пайғамбардың жанында иманға келу керек ол. Бірінші шарты. Түсіндіңіздер ғой, пайғамбардың жанында адамдар көп болды ғой Меккеде, бәрі исламға келген жоқ. Шарты не? Исламға келу керек пайғамбардың жанында. Ал енді екіншісі, кездесу деген мағына дейді, сөздің мағынасы. Бұл пайғамбарымызды көрген болу керек дейді. Қарасаңызшы, пайғамбарымызбен мұсылман күйде кездескен деп жатыр. Бұл жерде мұсылман күйде көрген деп жатқан жоқ та. Көрген деп айтатын болса, онда көзі зағип сахабалар шығып қалады дағы шетке. Абдулла ибн Умм Мактум деген сияқты сахабалар болды ғой. Азаншы, қамат түсіретін. Олар уже неден шығып қалайын деп тұр да. Сол үшін кездескен деп жатыр. Қалай әдемі. Руя деген бөлек, лиқа деген бөлек та араб тілінде. Көру деген бар, кездесу деген бар. А бұл не деп жатыр? Кездескен деп жатыр. Көрген деп жатқан жоқ. Пайғамбарымызбен кездескен. Соқыр болса да кездесті ғой, иманға келді ма? Сахаба болды. Және не дейді? Мұсылман болып дүниеден өткен деген сөз бар дейді. Мұсылман болып дүниеден өткен деген сөз бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам тұсында мұсылман болған, кейін діннен шыққан болса да қайтадан дінге кірген мұсылмандар дейді. Бұлардың ішінде мысалға кімді айтсақ болады? Бұлардың ішінде Тулайха ибн Хуайлид деген кісі бар. Енді деген, ана Укаша деп жоқ қой біз, Укашаны өлтірген кісі мынау. Бұл пайғамбарымыз заманында исламды қабылдайды, діннен шығып кетеді да, қайтадан кіреді ғой дінге Абу Бәкірдің заманында. Сөйтіп Парсы империясын қиратады бұл ше. Бұны сахаба дейміз ба десе, Ибн Хажар не дейді? Ол сахаба дейді. Түсініңіздер ғой, демек пайғамбармен мұсылман күйде кездескен және өмірінің соңында мұсылман болып өткен кісі. Екі ортада кіріп шығуы не қылмайды дейді, оған әсер етпейді деп айтқан екен имам Ибн Хажар Асқалани. Енді бізде мұхадрамдар бар. Мұхадрам деген қажекелер, бұлар
пайғамбарымыздың дәуірінде өмір сүріп, бірақ оны көре алмаған кісілер. Ондайлар болды ма қажекелер? Болғанда қандай, өте көп болды. Пайғамбарымыздың дәуірінде бірге өмір сүріп жатыр, бірақ пайғамбарымызды көрмегенде ең өкінішті нәрсе осы ше. Ең өкінішті нәрсе осы. Сен пайғамбардың шыққанын білесің. Мына бір оқиға бар қажекелер. Йеменнің атақты шайыры бар. Жасы үлкейген. Сол енді адам күнәдан да шаршайды негізі ше. Сонымен өмірінің біраз бөлігін өткізіп жіберген о кісі. Меккеде пайғамбар шықты деген естиді. Мекке мен Йеменнің арасы 1000 шақырым. Сөйтіп Меккеге келеді ғой жаңағы кісі. Сөйтіп исламды қабылдауға келеді деген естиді де жарықты ғана Абу Жахилдер атып шығады ғой далаға. Сен қалай қабылдайын деп жатсың дейді да, сен жақсы көретін нәрсені харам дейді бұлар дейді Мұхаммед. Не ол? Зина харам дейді бұлар дейді да, бөтен әйелмен жату. Қалай? Менде проблема жоқ дейді да, мен көретінді көріп, асайтынды асаған адаммын дейді да. Ақын ғой енді жаңа сал серлігі бар да, жүріп барып неғып кете береді деген сияқты ғой, Құдай сақтасын. Енді не дейді? Аналар уже бұл вариант өтпегеннен кейін, мына Мұхаммедтің діні дейді да, арақ ішуден қайтарады сендерді дейді. Арақ харам деп айтады ма? Қойшы, арақты да харам деп айта ма дейді да. Ондай болатын болса, мен арақты қойып келесі жылы келейін дейді да. Сосын келіп исламды қабылдайды. Сөйтеді жаңа кісі, енді 1000 километр ғой, қарасаңшы, ол кезде самолет жоқ қой, билет алып кетіп қойған 1,5 сағатта. Қайтып келеді, жаңа Меккеден Йеменге қайтып келеді, Йеменге келген бойда дүниеден өтіп кетеді ғой жаңа кісі. Міне өкініш деген осы қажекелі. Меккеге келіп тұр исламды қабылдауға, жаңағы әңгімелерге бала қайттан Йеменге қайтты, сөйтті де Йеменде өліп қалды ғой. Мұсылман болмай өліп қалды, көрдіңіз ба? Мұхадрам деген осы пайғамбарымызбен бірге бір дәуірде өмір сүріп, пайғамбарымызды көрмей келіп тұрып, көрмей кеткен кісілер. Меккеге кірсең көресің ғой пайғамбарды. Әңгімесін естіп көрсей бірінші, жоқ, сырттан. Қайтқанда өте өкінішті жағдай. Түсінікті ғой қажекелері, сахаба деген нәрсе. Бұрын білетін бедіңіздер мынандай нәрсені? Жақсы да білген нәрсе. Адам білмеген нәрсесінің құлы дейді. Білмесең, білмеген нәрсенің құлы болып жүре бересің да. Мынаны біліп алсаңыздар ертең күшті да. Қазір бұған келеміз, сахабалардың абзалдығы жайында, Құдай қаласа. Енді мынадай сұрақ келеді. Так, енді кішкентай балалар сахаба бола ма, болмай ма деген сияқты. Балиғатқа, мысалы, балиғатқа толмаған балалар сахаба бола ма, болмай ма? Жүгіріп келеді, айтып отырды, балақай қолын нетті, жүдейміз. Көткен сағат болды. Міне дұрыс айтады қажекең. Кішкентай балалар дейді. Енді кішкентай дегенде қажекелер сахаба болу үшін балиғатқа толу шарт емес. Ана баланың ақылы өзінің орнына келеді ғой. Ақ пен қараны жайлап ажырат. Сол кезде пайғамбарымызды көргендер сахаба болады екен. Мысалға, пайғамбарымыздың екі немересі Хасан мен Хусейн. Сахаба ма? Сахаба болғанда қандай? Жәннаттың ең жас тұрғындары деді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Сахаба. Екеуі мысалға пайғамбарымыздан 7 жас, біреу 6 жас. 6-7 жасында пайғамбарымыз дүниеден өткен бұлардың. Ол заманындағы адамдар ерте есейетін болған қажекелер. Ол уақыттағы адамдар бізде қазақта да кешегі күнге дейін 13-те отау иесі болып келді ғой. Бүгін ғой 20-ға келсе де ақыр кірмей жатқаны. Дұрыс па? Ол заманда да сондай болған. Ерте есейетін болған адамдар. Мысалға, Абдулла ибн Зубайр ибн Ауамның баласы. Меккеден пайғамбарымыз Мәдинаға барған кезде ең бірінші дүниеге келген бала сол. Демек пайғамбарымыз дүниеден өтіп жатқанда ол баланың жасы нешеде? 9-да. Сахаба ма? Сахаба болғанда қандай? Абдулла ибн Аббас. Пайғамбарымыз дүниеден өтіп жатқан кезде 7 жасар, 8 жасар бала болған. Құранның ең білгірі сол Абдулла ибн Аббас. Бұл үмметтің ең ұлы тәпсіршісі сол Абдулла ибн Аббас. Ал не дейсіздер? Мына жерде жатыр Таифта. Анасы жоқ, ол анасы неде қажеге? Олар әхл фитра деп аталады. Олар бөлек. Пайғамбарлық келгенге дейінгі заманның адамдары. Олар бөлек мәселе. Мынау жаңа пайғамбарымызды көру-көрмеу мәселесі. Кеттік қой, демек, кішкентай сәби болса, 2 жасар, 3 жасар, олар сахабаға кірмейді. 7-8 жасар болатын болса, олар сахаба болып есептеледі қажекелер. Бұл кетті. Енді бұл жерде пайғамбарымыз білесіздер, тек адамға ғана пайғамбар болып келген жоқ.
қазір біз бәрі Мекке қаласында отырмыз ғой. Бұл жерде жындар мешіті деген мешіт бар. Ал ол жерде не істеген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи Абдулла ибн Масғуд не дейді? Біз Алла егесі екеуміз Меккенің сыртына шықтық дейді. Пайғамбарымыз айтты маған осы жерде тұра тұр деп айтты. Мен бір кездесуім бар дейді. Барды, кетті. Мен анау қарама деген нәрсеге адам қарағысы келіп тұрады ғой. Енді осы жерде тұра тұр дегеннен кейін не қызық қой енді, не қалай болады деген. Қарасам дейді, бастары шайнек сияқты біреулермен кездесіп жатыр дейді Алла егесі саллаллаху алейхи вассалам. Сөйтсек, жындарға Құран жаттатып жатыр екен да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Бұл жындар қашан исламды қабылдады? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Таифтан келе жатқан кезде. Таиф 10 күн бойы ұрып, қан жоса қылып, бірде-бір адам иманға келмейді. Тек Аддастан басқа жағы құрма бақшадағы жүзім бағында. Сол ғана иманға келіп, настроениясы түсіп, пайғамбарымыз быт-шыт болып кеткен кезде, бұл әлемнен исламды қабылдамағандар келесі әлемнен қабылдаған қажет. Жындар қабылдаған. Кеше айтып отқам сол, жындардың мұсылманы бола ма? Болады. Кәпірі ше? Болады. Көбейеді, кәдімгідей сондай шахуаты бар оларда сондай. Иә, енді бұл жерде енді сұрақ айтайын дегенім. Жындар сахаба бола ма деп тұр ғой енді мына жерде кітапта. Мына автордың да айтпаған жоқ екен, Құдай сақтасын. Автор кім жындар сахаба болады дейді. Басым көзқарасы бойынша қажекелер пайғамбарымызды көріп иманға келтіріп сол жерде Құран жаттаған жындар бар ғой, олар жындардың сахабалары болады дейді. Жындар жәннатқа кіреді ғой қажеке. Жындар жәннатқа кіреді ғой. Иншалла. 2000 сондай жыл өмір сүреді. Ұзақ өмір сүреді, иә. Әртүрлі ұзақ өмір сүреді, бірақ ата бабаң бәрін таниды ғой. Ал енді мынадай нәрсе бар қажекелер. Пайғамбарымызбен анау карамат бар ғой, әулиелік караматтар бар ғой, білесіздер ғой. Пайғамбарымызды рухани сипатын көргендер, или сол заманда тұрып, пайғамбарымызды түсінде көргендер, или қазір түсінде көріп жүргендер, күнде көретіндер бар дейді қазір. 30 рет көргендер бар дейма бір деген. Солар сахаба бола ма түсінде көргендер пайғамбарымызды? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламды түсінде көргендер сахаба болмайды. Иә, дәл сол сияқты әулиелік карамат арқылы Уайс әл-Қарни деген кісіні естігенсіздер ма? Йемендік. Ана шешесі ауру болып, пайғамбарымызға келе алмайды иман келтіруге. Бірақ пайғамбарымыз айтады, Йеменнен бір Уайс деген жігіт келеді. Үсті алапеспен ауырған, тек кіндігінің жанында ізі қалған аурудың дейді. Егер де қайсы бірін кездессеңдер дейді, соның батасын алыңдар дейді. Абу Бәкір өлгенше күтеді ғой, Йеменнен келетін қажылардың ішін келмейді. Омар өлгенше күтеді. Омардың өлетін жылы келеді ғой қажылыққа. Уайс әл-Қарни. Сөйтсе, шешесі ауру болып, анасына қараймын деп, пайғамбарымызбен кездесе алмаған екен. Қаншама жылдар. Бірақ анасы дұға қылады екен да. Көрдіңіз ба? Сол кісі қараса енді, мына оқиған қарасаңшы. Ана сахабалар жәннати. Абу Бәкір, Омар, Осман, бәрі жәннати ма? Тірі күнде жәннат менсейші. Менің ақылымда олардың дұғасы ана кісіге қарағанда қабылырақ та. Бірақ пайғамбар айтып жатыр. Ана жігіт келсе дейді, Йеменнен, қарын деген рудан, онда кім кездеседі батасын алсын дейді. Оның дұғасы қайтарылмайды. Яғни Алладан кешірім тілеп қалсын өзіне дейді. Омар 10 жыл халифа болады, 10 жыл күтеді ана кісінше. Жыл сайын күтеді. Йеменнен келеді. 10-шы жылы кездеседі Омардың бағына сай. Сөйтіп Омар келіп. Жоқ, Омар екіншісі ғой. Үшіншісі Осман, төртіншісі Али радиаллаху. Сонда Құдайдың құдіреті жаңағы Омар кездесіп араларында Уайс деген жігіт бар ма? Ананың ішіне дейін ашып көреді ғой қажеке. Пайғамбарымыз айтқан белгіні көреді. Ана алапестен кіндігінің жанында іздер қалып қойған. Ауру. Сөйтіп ана кісінің маған дұға қыл дейді. Қой дейді, қалай дұға қыламын? Сендер пайғамбардың жанында болған адамсыңдар. Сен тіпті осы жәннатмен сүйіншілеген адам. Пайғамбар айтты, Уайс жаңағы Йеменнен жігіт келсе, батасын алыңдар. Сонымен Уайс та қоймайды ғой. Пайғамбарды маған сипаттап берші дейді ғой. Вай-бай, сахабалар жауап бере алмайды ғой жерде. Қалай? Айша анамызға жүгіріп кетеді ғой бәрі. Пайғамбарымыз қандай еді? Айша анамыз нұр ғой деп айтады дейді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Қанша жыл қасында жүріп пайғамбардың кім екенін білмейсіңдер ма деп айтады ғой жаңағы кісі. Ол көрмеген пайғамбарымызды. Бірақ рухани әулиелік караматпен пайғамбарымызды естіген, кездесіп сезінген адам. Пайғамбарымыз көрмеген кісі жайында айтып жатыр. Йеменнен бір жігіт келеді деп жатыр. Анасына байланысты келе алмайды қажекелер. Анасы ауру болады өйткені. Соған қарайым деп, ане барам, міне барам деп жүргенде пайғамбарымыз не дейді? Өкінішті әрине, бірақ дұғасы сахабалардан мықты болып кеткен да, субханалла. Сондай кісі. Анасының разылығын алған кісі.
міне енді ол сахаба бола ма деп тұр ғой енді мына жерде, әулиелік караматпен жолыққан. Ол да сахаба болмайды екен. Ол бәрібір не болып қалады? Табиғи. Сол үшін сахабалар Ала тарифуна ман хуа саййиду табиғин. Табиғиндердің ішіндегі ең мырзасы кім екен білесіңдер ме дейді. Кім ол десе? Уайс әл-Қарни деп айтқан екен. Жаңа кісі. Табиғиндердің мырзасы Уайс әл-Қарни деп айтқан екен. Енді ол да бір мәртебе ғой жекелер. Алла шүкір. Міне сахаба деген осындай екен. Жалпы қысқаша айтқанда, енді мына жерде кітапты алып оқып бізбен ілесіп отырам дейтін болса, адамдар иншалла ілесіп отырса болады. Түсінікті болып отыр ма қажеке айту бәрі? Дұрыс па? Ұнамай жатса тоқтата салам бірден. Енді қажекелер сахабалардың екінші тақырыбы дәрежелері дейді. Жақсы, сахабаның кім екенін білдік. Енді несін білуіміз керек? Олардың дәрежесін білуіміз керек. Дәрежесін білу қажекелер. Бұл қиыншылығына байланысты ғой. Ана біз қазір қажылықта жоқ қой, мысалы, қажылықтағы сенің дәрежең дейді. Айша анамыздың сөзі ау деймін. Сенің дәрежең қиналуыңа байланысты болады дейді. Сауабың не дейді? Сауабың шаршауыңа дейм, бір сөз бар, бірақ жаңа сөз есімде. Қиналуың сенің дәрежеңе байланысты. Яғни қажылықта қатты қиналсаң, дәрежең Алланың алдында соншалықты ұлы дейді. Ол деген өзіңді қина деген сөз емес. Кейде бір жағдай болып қалады қажекелер, сынақтар болып қалады қажылықта. Машақат қой ол. Сен оған бала уайымдама дейді, сенің дәрежеңе байланысты дейді. Дәрежеңді көтеріп жатыр дейді. Сол ұқсап сахабалардың да нелері бар қажекелер, дәрежелері бар. Енді дәрежеге бөлмес бұрын біз бірден екіге бөліп аламыз сахабаларды. Біреу мұхажирлер, екіншісі ансарлар. Яғни мұхажирлер деген кімдер десек, бұлар Меккеде пайғамбарымызбен өмір сүріп, Мадинаға 13 жылдан кейін көшкендер. Ансарлар деген кімдер? Ансарлар малы, жаны, баласы қалай қорғайды? Ана келген сахабаларды, пайғамбарды солай қорғайтын достойны жігіттер, былайша айтқанда. Заманының сөзінде тұрып берген достойны жігіттері. Ансарлар. Ансарлар бөлек қажекелер. Кеше Мәдинада болдыңыздар ғой, ансарлардың қаласы да бөлек. Мына жерге келсең, пайғамбардың таяқ жегендері есіңе түсе еткілең. Меккеде ше, мысалға, сондай өзінің аурасы. 1000 жерден қағба тұрғанмен, пайғамбардың ең ауыр күндері қақта өткен, осы жерде өткен. Бүкіл жетімдік осы жерде өткен. Көрдіңіз ба? Мәдина ше? Мәдинада басқаша. Неге? Өткен жеңіс әрқашан Мәдинада. Нұрланған пайғамбардың қаласы саллаллаху алейхи ва саллям. Міне, демек мұхажирлер және ансарлар. Бұл жалпы бөлігі, сахабалардың жалпы бөлінуі. Ал енді дәреже тұрғысынан қажекелер сахабалар имам Нисабури 12 топқа бөлген екен. Дәреже бойынша 12 топқа бөлінген. Ол неден басталады? Әлбетте ол қиналуға байланысты басталады. Қиналуға байланысты. Дұрыс, біздің сенімімізде жәннатпен сүйіншіленген 10 сахаба бәрінен бірінші орында тұрады. Бірақ мына жердегі бөлім ондай емес. Мына жерде қазір түсінесіздер енді. Бірінші бөлім дейді. Имам Нисабури, Әл-Хаким Нисабуридің сахабаларды бөлуі былай дейді. Ең бірінші Меккеде иман келтіргендер дейді. Ең ауыр күндерді бастан кешіргендер. Действительно, адам діннен шығып кететіндей дәрежеде азаптаулар. Біләлдің азаптауын білесіздер. Сухайб ибн Синан. Сухайб ибн Синанды қажекелер тыржалаңа шешіндіріп, темірінен кигізіп, сауытты құмның үстіне апарып, мына ыстықты қарасаңызшы. Біз октябрьде жүрік. Ал шілдеде не болып жатыр ойлай беріңіз. Анаң терісі жабысып қалатындай дәрежеде есінен танат дейді да, анаң өлді деген кезде алып тастайды деген жаңа. Сауыт шешіп тастайтын болғанда, дініңнен қайтты. Ана кімдерді, Абу Фухайраларды есекпен қол аяғын байлап сүйрейтін болған, оны тастарды қарасаңызшы. Асфальт жоқ, жоқ, он кафел жоқ. Тастың үстіне сылдырлап қойып, терілер сыпырылғанға дейін дініңнен қайт деп не алатын болған. Зиннира деген әйел кісіні қинай берген кезде, ана азаптың қаттылығынан екі көзі шарасынан поқ-поқ деп шығып кеткен дейді жаңағыдай. Татау сондай ауырлық. Міне, ең бірінші орында әрқашан кімдер тұрады екен? Меккеде ең бірінші иман келтірген кісілер тұрады. Олардың басында кім? Абу Бакр ғой, әрине Абу Бакр ең бірінші исламды қабылдаған Абу Бакр радиаллаху. Одан кейінгі екінші мәртебе тұрғысынан сахабаларда дәреже тұрғысынан бұл Дарун Надуа сахабалар. Немесе Арқам ибн Аби Арқамның үйінде исламды қабылдағандар. Олар кімдер? Хамза, Омар радиаллаху олар. Арқам ибн Аби Арқам. Арқамның үйі қажекелерінде сіздер Сафа тауында жүрсіздер ғой, Сафа Марвада. Сафаның бергі шетінде Арқамның үйі болған қажекелер.
Құран жаттаған үй, дұрыс айтасыз. Құранның аяттары түскен жер пайғамбарымызға саллаллаху алейхи вассалам. Біз бүйтіп кетіп бара жатқан кезде, ана жоғарыға екінші этажға кетіп бара жатқан кезде оңға қарай жүріп кетеміз ғой. Жол бар ғой, білесіз ба? Илафбакқа қарай түсетін. Сол жолдың мына шетінде қажекелер. Жоқ, Сафаның мына шетінде. Қалай түсіне болады? Тура имамдардың шығатын жер бар ғой, қажеке? Соның арғы шетінде. Жоқ, ол тау болған, оның арғы шетінде не жерде тұр. Сафа үлкен болған ғой, қажекелер. Ана келгеннің бәрі тастан алып кете береді ма, бұрын қасиетті деп ше. Дымын қалдырмаған ғой, ана сосын қатырып тастаған ғой, құйып ананы, көрдіңіздер ма? Құйып тастаған Сафаны. Бұл кезде аэропорт жоқ, жоқ, есекке салып кете береді ма ғой баяғыда. Сафаның тауына келдім деп. Төріне апарып қойды. Одан кейін үшінші дәреже тұрғысынан қажекелер, білесіздер, сол қиын кездерде Эфиопияға хижрет еткен сахабалар. Олардың көшін бастап кім тұрады? Жарқын ұстаз? Дұрыс айтады. Джафар ибн Абу Талиб пенен Осман ибн Аффан, пайғамбарымыздың күйеуі баласы. Саллаллаху алейхи вассалам. Кім ол? Джафар Алидің туған ағасы ғой Джафар. Али бар ғой, Фатима анамыздың күйеуі. Пайғамбарым. Со Алидің ағасы Джафар. Али кіші одан. Түсіндіңіз ғой? Төртінші дәреже тұрғысынан қажекелер, бұл бірінші Ақаба сертіне қатысқан сахабалар дейді. Ол 6 мәдиналық сахаба жігіт. Басын кім бастап келді оның? Асхат ибн Зурара деген жігіт. Машалла, Асхат ибн Зурара деген жігіт. Одан кейінгі 5-ші дәреже тұрғысынан екінші Ақаба сертіне қатысқан кісілер. Оның да көшін кім бастап келді? Асхат ибн Зурара. Өкінішке орай қажекелер, бұл енді Алланың тағдыры ғой, жазымыстан озымыз жоқ. Тура пайғамбарымыз Мәдинаға кірген кезде Асхат ибн Зурара қайтыс болады ғой. Өте керемет жігіт болған. Жұма күні, енді ол кезде жұма шариғатталынбаған. Мәдинада жұма күні уағыз айтып, адамдар жинап алып намаз оқиды ма? Бір как будто жұма әлі шариғатталынған жоқ, сондай бір болатын сияқты. Бір ішіне илхам берілді ма Алладан ше, субханалла. Сондай бір ерекше. Бүкіл Мәдина халқының иманға келуіне себепші болған жігіт. Жап-жас қылшылдап тұрған. Асхат ибн Зурара. Кеше Жаннатул Бақиқ деген қабірстанға ең бірінші жерленген кісі сол. Асхат ибн Зурара. Ұмытпасам, мына кітаптың ішінде сол кісінің өмірбаяны бар иншалла. Бұл 5-ші дәреже. Олардың ішінде 2 әйел бар, 75 еркек бар, жаңағы екінші Ақаба серті. 6-шы дәреже тұрғысынан бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Мәдинаға жетпес бұрын Құбаға келген кезде келіп исламды қабылдағандар. Құбаға, кеше Құба мешітіне бардық қой Мәдинада. Құба жерінде келіп исламды қабылдағандар 6-шы орында екен дәреже тұрғысынан. Байқап отырсыздар ма? Заманмен кетіп жатыр бейді дәреже. Қазір бір күшті оқиға айтып беремін. 7-шісі потолок, Бәдір шайқасына қатысқандар. Бұл білесіздер енді, негізі Бәдір шайқасына қатысқандар пайғамбар мешітінде бірінші сапта тұратын болған. Жабраил алейхиссалам келіп, ей Мұхаммед, сенің мешітіңде де бұлар құрметті, көкте де Бәдірге қатысқан періштелер құрметті деп айтқан екен. Періштелердің ішінде ең құрметтілер кімдер? Бәдірге қатысқандар. 1000 періште қатысқан Бәдірге. Пайғамбарымыздың артындағы сапта, бірінші сапта кім тұратын болған? Бәдірліктер тұратын болған. Ең қиын кезде пайғамбардың жанында болған. Айтып жатырмын ғой, қиын замандағылардың дәрежесі мықты. 313 сахаба 1000 мүшрикпен соғысқан. Одан кейінгі 8-ші, одан кейін Бәдір мен Худайбияның арасындағы хижрет етіп келген сахабалар әр тараптан, жан-жақтан хижрет етіп келген сахабалар дәреже. 9-шысы Ридуан сертіне қатысқандар. Ридуан серті деген қажекелер Меккенің жанында болған серт, өлім серті ғой, өлім. Яғни өлімге серт береді. Я Расулалла, болды мінекей, сенің алдында. Осман өлді деген кезде болған нәрсе. Біз де өлімге не істейміз? Серт береміз деп. Лақад радиаллаху анил муъминина إذ يبايعونك تحت الشجرة. Алла тағала саған ағаш түбінде серт бергендерге саған серт. Алла разы болды дейді. Аят түсіреді ғой Құран кәрімде. Бұл серт не деп аталады? Ридуан серті деп аталады екен қажекелер. Одан кейінгі 10-шы дәреже тұрғысынан абзал сахабалар, бұлар Худайбия келісімі мен Меккенің ашылуы арасында 2 жылда иманға келгендер. Бұлардың көшбасында кім тұрады? Естеріңізде жоқ па?
Худайбия келісімнен кейін екі арабтың ең крутой келіп исламды қабылдайды қажы келер? Ойбай, Халид ибн Валид қой. Халид ибн Валид пен Амр ибн Ас екеуі арабтың ең асыл тұқымды адамдары. Екеуі келіп исламды қабылдайды қажы келер. Көрдіңіздер ме? Сол екеуі 10-шы дәрежеде тұрған ғой. Енді одан бөлекте сахабалар бар келген қабылдаған. 11-шісі Мекке алынған кездегі исламды қабылдағандар. Олардың көшбасында кім тұр? Абу Суфиян. Абу Суфиян радиаллаху анху. Әйелі бар жағы Хинд деген білесіздер ғой. Енді үлкен керемет оқиға бар ол жерде картошканы жаратын. Иншалла айтамыз Құдай қаласа. Одан кейінгі 12-ші ең соңғы дәрежеде пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламмен бірге қоштасу қажылығында болған сахабалар. Қоштасу қажылығындағы сахабалардың саны жайында риуаяттар әртүрлі қажет. Біреулер 114 мың деп айтады, біреулер 124 мың деп айтады, біреулер 140 мың деп айтады. Ертең біз экскурсияда көрсетем пайғамбарымыз қоштасу қажылығында қай жерде уағыз айтқан саллаллаху алейхи вассалам. Болды онда мына жерде осы жерін тоқтатайық қажы келер. Ұзақ қазір ми қорытпай қалады. Ертең жалғастырайық Құдай қаласа. Ертең жалғастырайық. Мына жерде күшті тақырып бар екен. Ең көп хадис жеткізген сахабалар деген сияқты ғой. Кете береді. Жақсы, ал онда осы жерге дейін. Бүгін біз нені өттік? Сахаба туралы анықтама өттік және сахабалардың дәрежелері туралы өттік. Радиаллаху анху ажмаин. Субханакаллахумма хамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк. Алла разы болсын қажыға. Алла пайдалы білім берсін.